Хей-йоу, ассалаумағалейкум, достар! Бүгінгі видеоны көріп тұрғандарыңдай, мен бүгін конкурстың жауабын шығаратын боламын. Бүгінгі видео өте қызықты болады, так что чай және де печеньеларыңды алып отырыңдар. Ал ендеше біз көп созбай видеомызды бастаймыз. И, достар, ойынға кірдік. Мына жақта Арнат Кинг деген бала, яғни бұрынғы замым Арнат маған 1 миллион 200 мың сыйлыққа беріп жатыр. Бүгінгі видеоны көріп отырсаң, Арнат, от души саған. И мына жақта Арнат, ой, Хан Лакоса деген бала маған топовый номерін знактар беріп жатыр. Бүгінгі видеоны көріп отырсаң, саған да рахмет, Хан Лакост. И мына жақта Хан Лакост деген бала үстінен келіп тағы да Блэк Пастағы скиндарды и тағы да басқа да заттар беріп жатыр от души. И осы жерде, короче, міне, таптық бірінші осы конкурстағы победительді. И бізде ең бірінші победитель осы бала болып шықты. И мында осы бала ең бірінші 100 мың рубльді, ойындағы 100 мың рубльді тапты. Енді ары қарай жалғастыра береміз. Астыда, короче, келесі. И так, басамыз. Победитель определяет. Все, бастық. И бір, екі, үш. Достар, қазір қарайтын боламыз. И бір, екі, үш. Ал астыға шығамыз. И мында жақ қандай мынау, Жарықбак, Жарықкапов дей ма, бір осы бала, короче, ұтты. Үстінде авасында Камриға тұр екен. И осы бала, короче, осының ВКсына маған жазды осы бала. И қазір видеоның соңына отзывты көрсететін боламын. И ары қарай жалғастыра береміз. Мына жақта, короче, қазір ана баланы тауып алайық. Міне, достар, көріп тұрғандарыңдай, осы бала. Қазір, в общем, осы балаға қазір осы текстті жіберетін боламыз. Сен ойыннан, қазір «сен ойыннан» деп жазыппын ғой мына жерде. Қазір сен, так, не деп жазамыз? И так, ең бірінші сен 500 теңге ұтып алдың, Телеграм неме, Телеграм жаз или ВК. Все, достар, барлығын дайындадық. Енді ары қарай жалғастыра береміз. Келесі адамды и тауып жатырмыз. Мына жерде последний басып жібереміз. Сканировать дегенді бастық. И все, ана жақта 250 комментарий бар. И қазір іздейтін боламыз. Так, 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 так. И все, мына жерден «найти победителей» дегенді бір рет басып жібереміз қазір. И так, қайда? Так, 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 кім болады екен, ойланып тұрмын ше. Негізі бір нормальный бала болса екен. Енді 1500, ой, 1500 деппін ғой, 1000 теңге ұтып алса, стоит болса сол бала. И, короче, неме, найти, все, басы. И победителя определяет. Так, и бізде таптық. И, достар, ең кезекті, ең керемет жеріне келдік видеоның да. Бір, екі, үш. Ойбу, достар, мен өзім комментарийіме өзім түсіп қалдым ғой. Қазір, достар, қайтадан бастайтын боламын, ренжімейсіздер деген ойдамын. И қазір мына жақта ұстайтын боламыз. «Найти победителя» дегенді білет басып жіберетін боламыз. И қайда? И мында қандай юзер x3 уз 7 деген бала, короче, ұтып алды. Қазір бұны біз барып Ютубтан қарайтын боламыз и іздейтін боламыз до конца. И так, так, достар, іздегенше мен былай қарап отыра беріңіздер. Қазір мен іздей беретін боламын. Озвучка жасай беретін болсам, бір күні тамағым ауырады ғой мен. И, достар, бағана осы так, Нұрзат Жарылқап деген бала осы, короче, ұтты. Бағанағы Камурюханың фотосы тұрған бала ғой. Короче, міне, барлығын жібердім, 500 теңге ақшасын да жібердім. Міне, көріп тұрғандарыңдай, Каспиймен. И қазір отзывты көрсететін боламын. Так, мен, міне, Духан конкурсынан ақшалай сыйлық ұтып алдым. Барлығы әділ өтті. Тек алға дами бер, миллион подписчикке жете бер, біз сені қолдаймыз. Деп, короче, осылай біз ұтып алды осы бала. И өзінің шынайы отзывын қалдырды. Так, міне, әділ өтті, 1 миллионға жете бер деді. И, достар, бүгінгі видеоның соңына дейін қарағандарына рахмет. Ұтпағандары өкінішті, бірақ сонда да өкінбей ақ қойыңдар. Келесі скоро конкурс болады тағы да. Бұл жолы бізде крупный болатын болады, 5000 теңге және де 10 000 теңге ойнататын боламын. Так что көптеген өздерің дайындала беріңдер, скоро мықты конкурс болады. Бүгінгі видеоның соңына дейін қарағандарына рахмет көп көп. Ал ендеше, сау саламат болыңыздар. Пока пока, чао, келесі ютуб жолында кездескенше.